Қайырлы күн, қымбатты көрермен, сіздермен бірге Мәдениет Орал парақшасы және сіз не дейсіз жобасы. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Естеріңізге сала кетейін, дәл осы аталмыш жоба Орал қаласы әкімдігінің қолдауымен мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің ұйымдастыруымен жолға қойылған болатын. Ондағы басты мақсатымыз мемлекеттік тілдің мәртебесін айшықтау, қолданыс аясын кеңейту. Осыған дейін дәл осы аталмыш жобада 8 қонақ эфирге келіп, өздерінің ойларымен бөлісіп, мемлекеттік тіл мәселесі айналасында болып жүрген сауалдарға жауап берген болатын. Дәл осындай кезекті эфир, бүгінгі эфиріміздің қонағы Батыс Қазақстан облыстық тілдерді дамыту басқармасының басшысы Ғалиев Ерлан Ерсайынұлы. Қош келдіңіз. Қайырлы күн. Енді Ерлан Ерсайынұлы, жалпы өзіңіз білесіз, мемлекеттік тіл мәселесі, мәртебесін айшықтау, мәртебесін көтеру мәселесі 30 жылдан бері жырланып келе жатырған дүние. Жалпы енді осы сізбен біздің эфиріміз болады дегелі әлеуметтік желіге жарнама таратылғалы, біздің осы Орал қаласы тұрғындары тарапынан сан сауал келіп түсті WhatsApp әлеуметтік желісіне. Оның ішіндегі енді ең алғашқы сұрағы, жалпы біздің осынау қоғамдық ортаның тілін қалай, қашан, нақты түрде бір жүйеге келтіріп, қазақшаландыра аламыз деген сауалдар келіп түсті. Осы турасында өз ойыңызбен бөліссеңіз. Енді жалпы өзіңіз білесіз, Қадыр Мырзалы ағамыздың жақсы бір сөзі бар. Ұлт болудың бірнеше факторы бар. Соның ішінде бірден бірегейі бұл ұлттың тілі деген. Біздің Қазақстан Республикасының конституциясына сәйкес елімізде тек қана мемлекеттік бір тіл бар, ол қазақ тілі. 30 жыл тәуелсіздік алғанымыздың осы орайында жалпы енді дегенмен тіл бір қолданыс аясы әлде қайда кеңейді ғой, дегенмен де әлі күнге дейін оқшау тұстары бар. Бұл жерде менің өзім пікірім, енді мемлекеттің тарапынан жаңағы жалпы тілдер туралы заң барда, жалпы мемлекет тілі туралы заң әлі қабылдана қойған жоқ, бірақ дегенмен оның жобасы қазіргі уақытта жасақталды. Одан бөлек қазіргі уақытта тілдің қолданыс аясын кеңейтудің бірден бір әдісі бұл әрбір азаматтың сол өзінің мемлекеттік тілін қолдануға, мемлекеттік тілде сөйлеуге, кез келген жерде мемлекеттік тілде қызмет алуға, жалпы әрбір Қазақстан елінің азаматының бір-бірменен байланыс құралы ретінде қолдануға тиісті, және де мемлекеттік тілді білу бұл әрбір қазақстандықтың парызы деп білемін. Өте дұрыс айтасыз. Енді жаңағы сол біздің көрермендеріміз, тұрғындар жолдап жатқаны, енді қоғамдық ортаны мысалға алып жатыр ғой. Мысалға алып қарайтын болсақ, күнделікті біз жұмысымызға, керек жерімізге жететін ол қоғамдық көлік. Одан қала берді, күнделікті өмірде қажеттілікті туындататын дәріхана, дүкен орталықтары. Дәл осы жерлерге барғанымызда қазақ тілінде қойған сауалдарымызға орысша жауап беретін адамдар табылып жатады. Ол адамдарға заң тұрғысынан қандай да бір қолданылатын іс-әрекеттер бар ма, немесе олардың өз еріктерінде ме? Жалпы бұл қарым-қатынас біздің еліміздің конституциясында белгіленген, кез келген тұтынушыға сол мемлекеттік тілде тіліне қарай кез келген азаматқа нұсқан келтірмеу жеке басына. Бұл орайда жаңағы конституциямыздың 6-шы бабында көрсетілген, сондықтан да әрбір адамның өзінің құқықтық жаңағы міндеті бар, және де өзінің құқығы бар. Егер де ол қандай да бір қоғамдық жерге келіп, оған мемлекеттік тілде қызмет көрсетілмейтін болса, ол ең алдыменен құзырлы органдарға шағымдануына, одан бөлек заң аясында сол мемлекеттік тілде қызмет көрсетпеген мекемеге қатысты, және де мекемедегі сол қызметкерге қатысты арыз шағым жазуға әрбір адам құқығы бар. Жақсы, ендеше ескере жүрерсіздер деген ойдамыз. Ендігі сауалымды жалпы жаңа сөз басында айтып кеттім. Батыс Қазақстан облыстық тілдерді дамыту басқармасы. Дәл осы аталмыш басқарма біздің Орал қаласының кейбір тұрғындары білгенмен кейбірі білмеуі мүмкін. Жалпы енді ат айтып тұрғандай, тілдерді дамыту басқармасы негізгі жұмыс жүйесі неде, немен айналысады? Жалпы ең алдымен тілдерді дамыту басқармасының бірінші алдында тұрған мемлекеттік функциясы бұл еліміздегі тіл саясатын жүргізу.
одан қалай берді біздің тіл саясатына байланысты әртүрлі деңгейдегі қабылданған мемлекеттік бағдарламалар бар, жергілікті деңгейлерде қабылданған бағдарламалар бар. Мен осы бағдарламаларды толықтай жүзеге асыру негізгі міндеті және функциясы болып табылады. Өте керемет. Ендігі келесі туындайтын сауалымыз, жалпы енді облысымызда болсын, республикамызда болсын, неше түрлі мекеме, неше түрлі ғимараттар мыңдаған адамдарды жұмыспен қамтып отырғаны белгілі. Осы орайда бір Арыстан есімді тұрғынымыз бізге сауал тастапты. Кейбір мекемелерде құжаттарды екі тілде жазуды талап етеді. Ол қаншалықты дұрыс дейді. Өз тіліміздің мәртебелік деңгейін көтере алмай жүргенде, бұл дегеніңіз жығылғанға жұдырық емес пе дейді. Негізі жалпы енді өзіміздің осы Батыс Қазақстан облысын алатын болсақ, 2014 жылы облыс әкімінің қаулысы қабылданып, 2006 жылдың 1 қаңтарынан бастап барлық мемлекеттік мекемелердің бәрі бірдей жаңағы мемлекет тілде құжат жүргізуге көшкен болатын. Енді бұл азаматтың айтып отқаны, менің ойымша, бұл мемлекеттік емес ұйым болуы мүмкін. Бұл жерде негізінен бүкіл құжаттардың барлығы да арызшағым, өтініштердің бәрі мемлекеттік тілде жүзілуге тиісті. Және де егер де жаңағы тұтынушы өзі талап етпесе өзге тілде қызмет көрсетуді, жұмыс беруші міндетті түрде оның мемлекеттік тілде жазылған өтінішін қабылдауға тиісті. Ондай болмаған жағдайда, мен жаңа айтып өттім, оның конституциялық құқы бар, құзырлы орындарға жаңағы түсін түстеп, атын атап арызшағым жазу керек. Өзінің құқын ол қорғай білу керек, өйткені ол тұтынушы. Ол деген әрбір азаматтың Қазақстан республикасындағы оның құқығы тұтынушы ретіндегі бұл тек қана жаңағы конституцияға байланысты емес, тілге байланысты болатын болса, бұл тек қана тілдер туралы заңға байланысты емес, және тұтынушылар туралы жаңағы заң бар, міне осы жерде де көзделген. Сондықтан әрбір адам өзінің құқығын қорғауға біліп жүруге дейсіз. Өте керемет. Ендігі соңғы уақытта бір қуанып жүргеніміз, өзімде байқаймын, осы облысымыздағы, қаламыздағы кей көше атаулары толықтай қазақша атауға ие болып жатыр. Бұл дегеніңіз енді өте бір қуантатын дүние. Сонымен қатар енді дәл қазірдің өзінде көп болмаған менде кейбір көше атаулары, аялдама атаулары әлі де болсын толықтай қазақша атауға ие бола алмай қалған секілді. Осы турасында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Болашақта толықтай дерлік қазақшаға аудару жоспары бар ма? Негізі еліміздің тәуелсіздік алғанынан бері бүгінгі таңға дейін барлығы 1726 көше атаулары жалпы Батыс Қазақстан облысы бойынша жаңағы идеологиялық тұрғыдан дейміз, тіл саясатына қатысты жаңа атауларға ие болды. Дегенмен де әлі күнге дейін біздің облысымыз бойынша әлі идеологиялық жағынан мына біздің өзгертуді талап ететін 13%-ға жуық елді мекендер бар. Енді көшелерімізді алатын болсақ, әлі 17%-ға жуық деп айтуыма болады. Сондықтан да бұның бәрі біртіндеп жүргізілетін процесс, бір күнде болатын емес. Мысалға атап айтатын болсақ, осы күні кеше ғана тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай қаламызда, Орал қаласында Московский көшесі тәуелсіздік көшесі болып өзгертілді. Мирзаян атындағы көше Желтоқсан көшесі болып өзгертілді. Енді бұдан бөлек тағы бір нәрсені түсіну керек. Өзіңізге белгілі, көше атауларын өзгерткен кезде біздің тұрғындарымыздың пікірлері өзгеріп, әртүрлі болып жатады, бөлініп жатады. Ең алдымен заңға сәйкес жаңағы қоғамдық тыңдау өткізіледі. Міне осы жерде де ол идеологиялық жағынан не өзгертілуі мүмкін, қазақтың жаңағы тарихына, Қазақстанның тіліне сәйкес болуы мүмкін, бірақ дегенмен де әрбір адамның өзінің пікірі бар. Осы жерде біздер әрбір азаматтың пікірін ескеруіміз керек. Сондықтан да қазіргі таңда біздің ойымыз, соның ішінде мына елді мекендердің атауларын өзгерткен жағдайда оның тарихи мән мағынасына үңілу. Сонымен қатар біздің ономастикалық комиссияға осы орайда біздер қазіргі уақытта мына тарихшы филолог ғалымдармен қоса тарихшы ғалымдарды тартуды жөн көріп отырмыз. Солармен бірге жұмыстар жүргізіледі. Жақсы, ендеше қымбатты Орал шаһары батыс өлкесінің тұрғындары, бұл дегеніңіз керемет жаңалық емес пе? Өз өлкеңдегі барша аялдама атаулары, көше атаулары сенің туған тіліңде аталып жатса, демек ол күннің де жақсылықтың да ауылы алыс емес деп сенейік. Рұқсат болса, бір екі ауыз сөз қосып жіберейін. Мына жерде жаңа бір біздерде өзіңізге белгілі
қазір мына Torus Map деген бір карта жасақталды 3D форматта. Енді біздер қазір әлеуметтік тапсырыс беріп жатырмыз. Соның ішінде мына ID технология мамандарымен келіссөздер жүргізілді. Биыл оның қаражаты қарастырылды. Облыс әкімшілігіне бізде қолдау бар. Жалпы өзіңізге белгілі, тек қана біздің қала тұрғындары бар. Одан бөлек жаңағы біздің елімізге келетін саяхатшылар бар. Мысалға Орал қаласының ішін толықтай 3D карта арқылы көруге болады. Мысалға ол Абай көшесіне түсетін болса, содан кейін әрнайы белгіленген штрих-код болады ол жерде. Сол штрих-кодқа барған кезде бірден Википедияға түседі де Абайдың кім екенін толықтай біледі. Тамаша. Одан кейін мысалы Тәуелсіздік көшесін таңдайтын болса, ол неге тәуелсіздік деп аталды, Қазақстан Республикасы қашан тәуелсіздік алды, одан бөлек барлық тәуелсіздікке қатысты Википедияда қандай ақпарат бар, сол ақпараттарды мысалға біздің елімізге келгісі келген туристте немесе осы қаламыздың тұрғыны, егер де қандай да бір ғимарат туралы, я болмаса көшенің атауы неліктен осылай өзгертілген туралы ақпарат алғысы келетін болса, болашақта осының барлығын интернет арқылы жаңағы Torus Map картасында осының бәрі болады. Керемет. Бұл дегеніңіз, демек, әрбір ғимараттың, әрбір көше атауының тарихымен танысу, білу, ол дегенің рухани азық алу емес пе? Шын мәнінде, енді өзіңіз білесіз, біздердің өз қаламыздың тұрғындарының өзі де кейбір көшелердің неге олай аталатынын білмейді. Мысалы, қандай Әбубәкір Кердин кім екенін білмей қалады. Көбіне оны рудың атауы ма деп шатыстырып жүретін азаматтар да бар. Міне сондықтан да бұл өзінің тұратын көшесінің күнделікті өтіп жүрген, тіршілік жасап жүрген айналасындағы көше атауларын неліктен және кімнің атына берілгендерін, ол азаматтардың біздің еліміздің тарихында қандай елеулі рөл атқарғанын біліп тану үшін мен осы жаңа технологияларды қолдану арқылы осы 3D форматта карта жасақталды. Керемет, істеріңізге сәттілік. Ендеше осы қолға алған мақсаттарыңыз айқындалып жүзеге ассын дейміз. Біздің тұрғындардың көңілінен 100%-ға шығады деген сенімдеміз. Енді жалпы келесі сұрақты өзіңізге тағы бір мәрте жолдайын. Жалпы тәрбие құралыңыз қандай? Сіз осы өмірде қазақ тілін күнделікті қанша пайызға қолданасыз? Енді өз өмірімде ең алдыменен өзімнің отбасымда қолданамын. Одан кейін жұмыста қолданамын. Осылай кез келген жерде мен қызмет алып жүрген кезде толықтай қазақ тілінде қызмет алуға өзім ниеттімін. Сонымен қатар өзімнің дос жора жолдастарым ортасында да әрқашанда мемлекеттік тілде сөйлеуге атсалысып отырамын және оның менің азаматтық парызым деп ойлаймын. Егер мен бүгін қасындағы бас қолты өкілі болсын, я болмаса өзіміздің ұлт өкілі болсын, мемлекеттік тілді білмейтін, оның болашақта қазақ тіліне деген қызығушылығын тудыруға, жаңағыдай қазақ тілін үйренуге деген бір үлесімді қоссам, бұл да менің ұлт азаматы ретіндегі бір үлкен ісім деген сенімдемін. Жақсы, ендеше жаңа отбасы деп айтып қалдық қой. Отбасындағы, қоғамдағы әрбір адамның өзінің бір маңызды қалыптасқан рөлі бар белгілі. Енді өзіңіздің отбасындағы рөліңіз ол әке, қоғамдағы аға тұлға ретіндегі рөліңіз. Осы орайдағы тәрбие құралыңыз қандай? Енді жеке мен өзімнің үйдегі балаларымнан бастайтын болса, жаңа қазақта жақсы сөз бар ғой. Ол өсіріп халықты тәрбиелейсің, қыз өсіріп ұлтты тәрбиелейсің деп. Бұл сөздің мағынасы өте терең, өйткені үйде өсіп жатқан бүгінгі менің ұлым, ол ертеңгі халықтың бірі. Үйде өсіріп жатқан менің қызым, ол ертең ұлтты қалыптастырушы. Ол да болашақ ана, ол да өзінің болашақтағы сәбиіне ана тілімен жаңағы ананың сүтімен дарыған өзінің бойына дарыған сәбидің бойына дарыған жаңағы тілді ол ары қарата оны қазақ етіп сол ұлттық тілде, ұлттық нақышта, ұлттық рухта тәрбиелеу бұл үлкен ананың мойнында тұрған жүк деп ойлаймын. Қазіргі уақытта жалпы біздің қоғамда аналарымыздың қазақ анасының мойнына артылған жүк өте үлкен. Өйткені ол генетикалық тұрғыдан бізде қазақта жақсы сөз бар, білеміз, ұлттың тілі ол ананың сүтімен дариды дейді. Ал бірақ оның ертең шырылдап дүниеге келгеннен кейін оның анасы оны орысша тәрбиелейтін болса, я болмаса басқа тілде оған жаңағы бесік жырын айтпайтын болса, оған ертегі айтпайтын болса, оны үйдегі қарым қатынас тілі өзге тілде болса, ол ары қарата өзінің ұлтының ұлы болып тәрбиелей білмейді. Енді жаңа өзім кішкене ауытқып кеттім ба, мына ұлды тәрбиелеген кезде ең біріншіден мен ойлаймын
адам өзіне адал болу керек. Ең бірінші, бұл өзіне адал болу керек. Екінші, баланы тәрбиелеген кезде сен оны әрқашанда жақсы игі істерде өзіңнің қасыңа жетектеп жүрген жөн. Үйде отырып оған ақыл айтқаннан көрі өзің қолыңмен көрсетіп, мысалға ол бала спортпен айналысын десең, сен өзіңмен бірге шаңғыға барасың ба, басқа спорт түрімен айналысасың ба, бірге жетектеп жүріп көрсін. Қандай да бір жақсы игі істер жасайтын болсаң, болмаса үлкен азаматтарға, әулеттегі ел ағаларына көрсе барсаң, өзіміздің салтымыз, дәстүрімізбен, ол жерде де өзің балаңды қасыңа жетектеп жүрсең, олыңды ол көзімен көреді. Мысалға, естіген бірді білер дейді, көрген мыңды білер дейді. Бірінші. Одан кейінгі енді тағы бір біздің отбасындағы өзімнің балдарымның, ұлдарымның алдында ұстанатын ұстанымым, бұл кешегіңді білмей, болашағыңды білмейсің дейді. Өзіміз мына отбасында, дастархан басында отқанда, әрқашанда еліміздің тарихына үңіліп, қазақ хандығына, қазақ хандығы қайдан шықты, оның бірінші хандары кім болды, ол қай жылдары болды, жаңағы Сырым батырдың, болмаса Кенесары ханның бұл қазақ жалпы халқының қазақ хандығының дамуына қандай үлесі болды, осы жерде үлкен пікірталастар болады. Енді екі балам да қазір мектеп қабырғасында оқиды, олар да мектептен алған білімменен үлкен бір кейде бір-бірімізбен жаңағы пікірталасқа түсіп келіспей жататын жерлеріміз болады. Сондықтан да мен ойлаймын, енді ұлға жаңағы тарихты үйрету керек деген ұстаным сол. Жақсы, бұл сауалды қойғандағы себебім бізге Бағдагүл ханым, Орал қаласының тұрғыны, өзінің сауалын жолдапты. Балабақшадағы қазақ тілінің жай-күйін қалай дұрыстаймыз? Мысал келтірер болсам, немерем қазақ тобына барады. Тобында екі орыс ұлтының баласы бар. Соның әсері менің немереме тиіп жүр. Қазақ тобына берген немерем орысша сайрап жүр. Бұған кім жауапты дейді? Ең алдыменен енді бұл жерде әрине сол балабақшаның әкімшілігі жауапты, одан кейін сол жердегі тәрбиеші жауапты. Жалпы өзіміздің қаламызға келетін болсақ, қазіргі уақытта мемлекеттік балабақшалардың бәрі де қазақ тілінде тәрбие береді. Енді қандай да бір осындай келеңсіз жағдайлар орын алған жағдайда мен ойлаймын, әрбір ата-ана сол жердегі ең бірінші тәрбиешіні өзімен сөйлесу керек. Одан тіпті нәтиже шықпайтын болса, сол жердегі басшылықпен сөйлесу керек деп. Жалпы біздер қазір осы нақты балабақшалар бойынша және балабақшаларды аяқтап, одан кейін бірінші сыныпқа баратын балдар, жаңағы біздің кішкентай бүлдіршіндеріміз бойынша үлкен сараптама жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ол ой бізге мына Болат Өтеғалиұлы Жексенғалиев деген ағамыз бар. Қазір халықаралық қазақ тілі қоғамдық бірлестігінің Батыс Қазақстан облысы филиалының басшысы, президент жаңа басшысы ретінде тағайындалды қазіргі уақытта ол кісі. Сол кісімен бірге біздер 27 қараша күні Түркістанда өткен қазақ тілі бірлестігі қоғамдық бірлестігінің жаңағы 6-шы құрылтайында бірге болған болатынбыз. Сол жолда сапарда бірге келе жатқан кезде мына Ахмет Байтұрсынұлының жақсы сөзі бар: ұрпағыңа ие бол ағайын деген. Қазір осы үлкен кешенді жоспар болып жасақталып жатыр. Бұл жерде нақты жұмыстың барлығы да қазақ балабақшаларына баратын балалар, мемлекет тілде оқытатын, одан бөлек жалпы бірінші сыныпқа келетін балдардың нақты ұлттық жаңа мемлекет тілде білім беретін мектептерге келуіне ықпал ету туралы осы бағытта жұмыстар жүргізілетін болады. Мен жаңағы көрерменімізге айтатын ұсынысым, тіпті болмаған жағдайда бізге келіңіз, әрқашан айқара есіміз ашық, ондай қателіктер кетіп жатса түзетуге атсалысуға дайынбыз. Жақсы, осы тұрғысында есіме түсіп отыр, жақында Facebook әлеуметтік желісіне нақты аты жөні есімде жоқ бір тұрғын дәл осы балабақшаға байланысты өзінің бір сауалын тастаған болатын. Балабақшаның кірер есігінде тұратын күзетшілеріміздің өзі не себепті орыс тілінде амандасады деп қалалық білім бөлімін белгілеп кеткен болатын. Сол жерде қалалық білім бөлімі бірден жауаптарын беріп қолға алатын боламыз, олқылықтардың орнын толтыратын боламыз деген болатын. Демек, ойлаймын, Бағдагүл ханым, егер бізді бақылап қарап отырған болсаңыз, дәл осы сіздің сауалыңызға ұқсас жағдайлар Орал қаласында орын алып жатыр дей тұрғанмен, бірден өзінің жауабын іс жүзінде тауып жатыр. Сондықтан да сіздің тарапыңыздан жолданған сауалға сіз бізден толықтай дерлік жауап алдыңыз деген ойдамыз. Ендеше одан ары қарай жалғастырайық. Енді дәл осы көшелерде, дәл қазіргі уақыттың өзінде неше түрлі жарнамаларды байқаймыз.
және мекемелердің маңдайшаларында жазылып тұратын жазулары. Олардың дұрыс-бұрыстығына, қателіктеріне кім жауапты, оны байқаған жағдайда қай мекемеге барып айта аламыз? Өте орынды сұрақ. Мен осы тіпті басқармаға келгенге дейін де, мен ойлаймын, осы қаламыздағы көптеген ұлты жаңағы жүрегі қазақ деп соғатын азаматтардың кеудесінде жүрген сұрақ шығар деп, бұны мен алыстан өрбітіп айтайын. Осы өзімнің енді отбасына келген қайтадан, ұлыммен бірге автобуста мен оны балабақша қылып келатқан кезде оның жаңа тілі шығып келатырды, және ол мына әріптерді тани бастады. Сонда мен оны байқағаным, ол терезеге қарап отырады екенде, әрбір анау дүкеннің, болмаса шаштараздың, болмаса сұлулық салоны болсын, бәрін атауларын жаттап алады екен. Керемет. Иә. Сосын келетте айтып келеді, осылай мына жерге келдік, мына жерге келдік деп аялдамаларды жаттамаған шығар, енді білмеймін, ол есімде жоқ та жаңағы атауларды. Сонда мен ойлаймын да, шын мәнінде неге осылардың бәрі мемлекеттік тілде тұрса ғой, мына әрбір сәби осы әжесінің қасында, атасының қасында көшеде серуендеп жүрген әрбір баланың тілі қазақша шығар еді. Ол жаңағы қазақша тілдегі атауларды оқығаннан кейін оның сөз қоры көбейер еді. Неге біздің осы кәсіпте жүрген азаматтарымыз, олардың көпшілігі шын мәнінде ұлттары өзіміздің былай айтқанда қарагөз қазақтар, бірақ атауларын қойған кезде қандай да бір шетел еліктегіш болып келеді, басқа тілде қойғысы келеді. Ол былай тұрсын, тіпті деген жаңағы кириллица, тіпті латын тілінде қазақша жазса бір бөлек, тіпті толықтай оның аты шетелдік, ол аты ағылшындікі, оны да латын әріпімен жазып қояды. Былай айтқанда ана жерде ешқандай қазақтың есі шықпайды. Екіншіден, егер де бір біздің елімізге бір саяхатшы келіп, бір қонақ келе қалса, бір көшені өтіп шыққаннан кейін ол өзін Қазақстан жүргенін сезінбес еді. Міне. Енді қазір мына қазақ тілі туралы заңға өзгеріс енгізілді. Барлық жарнама ақпарат құралдарының бәрі қазіргі уақытта жаңа өзгеріске байланысты, оған біздің президентіміз 29 желтоқсан күні 2021 жылы қол қойды. Қазір бұл бапқа сәйкес әрбір көрнекі құралдарындағы ақпарат бірінші кезекте міндетті түрде қазақ тілінде болу керек, өзге тілдерде болуын талап етілмейді. Бұрын мысалға айтатын едік, жаңағыдай жоғарыдан төмен қарай, солдан оңға қарай, жаңа бірінші мемлекеттік тілде, одан кейін өзге тілде болу керек деген. Қазіргі уақытта бұндай талап жоқ, сондықтан кез келген кәсіпкер тек қана мемлекеттік тілде жазып қоя алады. Енді басқа сұрақтарыңыз болып жатса, уақытыңыз болар, бірақ дегенмен екі ауыз сөз осыған қосып айтайын. Осыған дейін мен бірнеше кездесу өткіздім кәсіпкерлерменен, соның ішінде мына жарнама агенттіктерімен, қазақ тілі қоғамдық бірлестігімен бірге біздер кездесу өткіздік қаңтар айында. Сол кезде біздер мынандай акция жарияладық. Біздің қаламыздағы филолог мамандар, мына Махамбет Өтемісов атындағы университетіміз бар, Евразия университеті бар, сол жерде жүрген біздің филолог мамандарымыздың бәрі, ғалымдардың бәрі айтты. Әрбір жарнама жаңағы агенттіктердің басшыларымен кездестікте айттық. Жарнамаңды түзеп ал ағайын деген акция жарияланады. Бұл қаламыз бойынша 1 ақпан менен 28 ақпанның ортасында жүргізіледі. Кез келген өзіміздің жарнамаңызды келіп тексертіп алуыңызға болады тегін түрде. Міне, осы жұмыстар шыны керек біздің мына агенттіктердің көпшілігі өзге ұлттың өкілдері. Дегенмен де біздің қуантқаны, олар өте үлкен белсенділік танытты. Олар кейбір жерде бүйтіп айтып жатыр, біздерге тапсырыс беруші мен осылай жазылсын деп айтады, біздер олармен келіспейміз деп. Өйткені ол заңға сәйкес болай деген сияқты. Шын мәнінде осы жұмыстардың баршасы жүргізілді. Одан бөлек қаламызда біздер мына сауда үйлерімен де кездестік. Әсіресе мына жаңағы тағам болсын, қандай да бір өзге тауарлардағы жаңағы баға көрсеткіші, оның атауы барлығы міндетті түрде мемлекеттік тілде болуы туралы. Мысалы, қарапайым мысал келтірейін сізге. Неліктен біздер нан дейміз де оны хлеб деп аударамыз, сүт дейміз де молоко деп аударамыз? Міндетті түрде аудармасы тұрады. Иә, оның аудармасы қажет емес. Біздің осы елімізде тұратын әрбір өзге ұлттың өкілі оны көзімен оқыса да оны жатқа біледі. Тіпті білмейтін болса да өзіңіз көзіңізге елестетіңізші, бүгін бір дүкенге кіреді де екі апта бойы қандай да бір тағамдардың атаулары мемлекеттік тілде жазылып тұрады. Ол екі апта бойы сол тағамды қолданғаннан кейін
күнде-күнде келеді де, көріп тұр ғой өзінің алдында не тұр, жаңағы шұжық тұрған көріп тұр колбаса дейміз, шұжық деп жазылып тұр, ол оны күнде-күнде оқиды да жаттап алады. Біз осылай мына еліміздегі өзіміздің қасымызда жүрген өзге ұлт өкілдеріне, е болмаса тілді білмейтін өзіміздің жаңағы ұлттың өкілдеріне үйретуге көмектесеміз. Өткенге оларда мұқтаждық туады, қажеттілік туады. Олар бүгін 10 тауардың атауы қазақ тілінде тұрса, ертең 10 тауардың атауы, біздер айтпай оны бір күнде үйретеміз деп. Қанша тауарымыз бар, мысалға бір жылға бөліпсек соны. Күнде-күнде атауларын жаңағы біртіндеп мемлекет тілінде жаза берейік. Солай емес пе? Мысалға қазіргі уақытта кафенің сыртына орысша жазу, дүкен деп жазу, оның қасына магазин деп жазудың қайталаудың қажеті жоқ ешқандай. Бұл бір жағынан кәсіпкердің өзіне де тиімді, ол әрбір әрпінің өзі ақша тұрады ғой. Дұрыс айтасыз. Е болмаса мәндайшаларында бір үлкен етіп жазатын нәрсені жаңағы міндетті түрде сол өзге тілге аударғысы келіп, кіп кішкентай етіп жазып қояды көрінбейтін етіп. Сол осының бәрі былай айтқанда сол кәсіпкерлердің қолындағы нәрсе. Ол да бір егер өзінің ұлтына деп жаңағы тіліне деген жаны ашитын болса, мен ойлаймын енді осы бағдарламанды көретін шығар көптеген кәсіпкерлер үлкен ой салады деп, және мен соған үндеу жасап шақырғым келеді. Жақсы, керемет, расымен де өте керемет тәрбие құралы екен. Расымен де бір дүниені 10 күн бойына, бір жұма бойына көретін болсаң, ол дүние міндетті түрде жатталып қалады саған. Сондықтан ойлаймын, тамаша бір ой тастадыңыз деп. Келесі кезектегі сауалымды жолдайын. Енді жаңағы бері айтып жатырмыз, мемлекеттік тіл мәртебесі, қолданыс аясын кеңейту, жалпы еліміздегі өзге ұлт өкілдерінен бөлек бір қарнымызды аштыратыны өз қаракөз бауырларымызда кейде туған тілінің қадірін ұқпай жүреді. Дәл осы қаракөздеріміздің ішінде көбіне енді жастардан байқайтынымыз еліктеушілік өте көп. Осындай бір ортада жиналып тұр дерлік, соның ішінде 10 қазағың болып бір өзге ұлт өкілі болатын болса, міндетті түрде ол жердегі әңгіме өзге тілде өрбейді. Осы орайда кейбір жастарымыздан естеймін, тәуелсіз елде тұрамын, өзім білемін, мемлекеттік тілде сөйлемесем де болады, қай тілде сөйлеуімді өзім таңдаймын дейді. Дәл осындай адамдарға сіз не дейсіз? Менің енді бұл кісілерге не айтам, бұл айтқанда ең алдыменен бұл отбасында тәрбиеден басталады. Әрбір әке, әрбір ана өзінің болашағы үшін, өзінің ұрпағының болашағы үшін жаңағы ұлттың тіліне деген сүйіспеншілікті баланың бойына сіңіру керек. Мысалға әлемдік алатын болса, көп халықтарды мысалға да келтіре беруге болады. Қарапайым шешен халқын осы кездестіріңізші, қаншама ортада тұрмасын олар өздерінің тілінде сөйлейді. Ал былай қарасаңыз кеңес одағының кезінде олар бүкіл жаңа Қазақстаны бар, басқа елдері бар, оларды деген былай айтқанда тарыдай шашып тастады. Солай емес пе? Олар қай жерде жүрсе де, бірақ қай елде жүрсе де өзінің тілінде сөйледі. Әлі күнге дейін бүгінгі кезде сіздер қарап тұрсаңыздар, олар әлі күнге дейін өзінің тілінде сөйлейді. Енді қайтадан жиналып ел болып, олар өздерінің тілінде сөйлеп, өздерінің жаңағы билерін билеп жүр. Сол сияқты біздің де қазақтың әрбір отбасындағы ата-ана өзінің баласына соны үйрету керек. Ал енді мемлекеттік тілде, мына мемлекетте тұрам, да мен ол мемлекеттің тілінде сөйлемеймін, өзім еркім деген ол өте қате түсінік. Сен қай мемлекетте тұрасың, сол мемлекеттің тілін білу сенің ең алғашқы міндетің. Парыздан бұрын ең алғашқы міндетің. Сондықтан да бұл өте қате түсінік. Жақсы, ендеше бізді көріп отырған жас буын өкілдері болатын болса, демек сіздің санаңызда тәуелсіз елде тұрамын, өзім білемін дейтін болсаңыз, бұл сіз үшін қате пікір, қате ой екенін ұмытпаңыз. Өйткені туған тілге деген махаббат, туған жерге деген махаббат өз отбасыңыздан, өз отбасыңыздағы тәрбиеден бастау алады. Ал егер де сіздің жүрегіңізде туған тілге, отанға деген махаббат болмаса, демек оның барлығы сіздің отбасы ыңыздағы тәрбие әке анаға тиер үлкен сын болмақ. Сондықтан дәл бүгіннен бастап ойланыңыздар дейміз. Бір ауыз сөз болсаң. Жақсы. Сен егер де өзің тіліңді білмейтін болсаң, сен өзіңді тәуелсіз деп санай алмайсың. Сен өзің тәуелді екеніңді осыдан ғана байқатып тұрсың. Сен өзге ұлттың тіліне тәуелді болып тұрғаннан кейін сен қалай ұлттық тіл ретінде тәуелді боласың? Осыны ойлануымыз керек. Дұрыс айтасыздар. Расымен де ендігі жаңағы айтып жатырмыз ғой, бүгінгі ұрпақ ертеңгі болашақ.
Расменде, дәл қазіргі өскелең ұрпақ аға буынға қарап тәрбие алатыны, аға буынның ізін жалғайтыны белгілі. Дәл сіздер секілді аға буынның айтар ақылы қазіргі жастарға үлкен азық болатыны белгілі. Осы орайда сіздің аға буын ретінде, тұлға ретінде өскелең ұрпаққа айтар ақылыңыз қандай болмақ? Бұлай шығар, терең ой салайын. Әлихан Бөкейхановтың андай бір жақсы сөзі бар. Қазаққа бүгін еңбек етпегенде ұлтымызға қашан пайдамыз тиеді деген. Міне осы сөздің мағынасын әрбір жас ойланып отырып түсініп алатын болса, үлкен жаңағыдай ұлтқа деген сүйіспеншілік, тілге деген сүйіспеншілік, жалпы ұлтқа қызмет қылудың не екенін терең ой жатыр бұл сөздің астында. Мен осыны түсінішінде ойлаймын. Әрбір адам осыны есте отырып, әрбір жасымыз білсінде, одан кейін түсініп алсын. Жақсы, мың алғыс. Енді сөз соңында осынау тілімізге қатысты көптен көкейіңізде жүрген не бар? Айтсам екен, немесе естір құлақ, ұғынар жүрек болса, ұғып алса екен дейтін. Енді осы әңгімеміздің басынан айтып жатқан жеке ойымыз әрбір өзіміздің жаңа ұлттың өкірі, әрбір қазақтың баласы, әрбір бала тәрбиелеп отқан ата-ана мынаны түсіну керек. Жат елдің тілінің аясында ер жеткен жаңағы бөгде елдің тілінің саясында бой жеткен ұлдарымыз бен қыздарымыз біздің қазаққа қызмет қыла алады ма? Ол ертең өзін қазақпын деп айта алады ма? Тағы да Әлихан Бөкейхановтың жақсы бір сөзіне тоқталайын. Айтады ғой, тірі болсам өлгенше қазаққа қызмет қыламын деп. Міне сол жаңағы айтқан жаңағы бөгде тілдің саясында панала өскен біздің ұл қыздарымыз олар ертең қазаққа ұлтына қызмет қыла алмайды. Міне осыны біздер дұрыс түсінуіміз керек. Айтқым келетіні осы. Сондықтан да әрбір нәрсе отбасынан басталады. Ешқашан да мемлекет заңды жасау керек екен, тіл туралы заң шықпай отыр, оны күтейік. Анау болмаса тағы да бір мемлекеттік мекеме басқарма мына нәрсені әлі қазақ тілінде жасамай отыр деп күтіп отырудың қажеті жоқ. Мемлекеттік тілді дамытқымыз келсе, әр қайсымыз өзімізден бастауымыз керек. Әрбір жаңағы ортада біздер мемлекет тілді қолдану керекпіз. Сол тілде біздер жаңағы өзіміздің қызметімізді алуға тырысуымыз керек. Ондай болмаған жағдайда құқықтарымыз бар өзіміздің конституцияға сәйкес, оны қорғай білуіміз керек. Және де әрбір азамат өзі мемлекет тілді жеткін керсе, тағы бір азаматтың осы мемлекет тілге деген сүйіспеншілігін оята білсе, қасында ол дос-жаран жолдасы болсын, я болмаса өзінің тұтынушысы болсын, я болмаса жаңағы айтқан кәсіпкер өзінің жаңағы кішкентай бір сәбиге деген пайдасын тигізіп жатса, атауын мемлекет тілде қойып, осының көп түкірсе көл болар дейді. Сондықтан да бәріміздің басымыз жұмылып осы тілге қызмет қылмай, біздер тіліміз қайтадан тіріліп келеді деп, я болмаса қолдану аясы кеңейеді деп айта алмаймыз. Сондықтан да бәріміз жұмылып осы тілге қызмет жасауымыз керек. Не болса да біздің күшіміз бірлікте дейсіз ғой. Дұрыс айтасыз. Тілі өлген ұлттың өзі де өледі деген бар. Сондықтан да біздің ұлтымыз мәңгі жасасын десек, тілімізді ту етіп ұстайық. Керемет. Ана тілің арың бол, ұятың боп тұр бетте, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Осынау төрт жолдың ішінде туған тілге деген махаббаттың қандай зор болу керектігі айтылып ақ тұр емес пе? Расымен де жаңағы айтып өткенімізде барлық дүние отбасынан, отбасындағы асқартау әке, аяулы ананың балаға берер тәлім тәрбиесінен бастау алатыны белгілі. Ендеше дәл осы біздің жобамызға көзі қарақты көрермен болып отырсаңыз, сіздерге айтарымыз туған тілге деген махаббатыңыз туған ана мен туған әкеге, туған жер, отанға деген махаббат секілді асқақ болуы тиіс. Туған тілге деген құрметіңіз қашанда жоғары болсын. Жақсы күндерде жолыққанша аман сау болыңыздар.